Биыл Ақтөбеде 25 кәсіпорын өз өндірісін цифрландыру үшін қомақты қаржы жұмсамақ. Жалпы цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында барлық салаға заманауи технология енгізу жоспары бар. Сонымен бірге Экспо 2017 халықаралық көрмесінің 18 инновациялық технологиясын енгізу жұмыстары да жүріп жатыр. Биыл жаңғырудан өтетін 25 кәсіпорынның ішінде мыс және мырыш өндіріп отырған ірі компания бар. Кен игеруді 2005 жылы бастаған кәсіпорын шикізатты 270 метр тереңдіктен ашық әдіспен алады. Өндіріске Финляндияның жоғары технологиялы жабдықтары қолданылады. Компания биыл жаңғырту бағдарламасын жасап, цифрландыру шараларын жүргізбек. Өткен жылы бірнеше кеніштен 5 миллион тонна мыс және мырыш өндірген. Это увеличение объема флотации. Жаңғыртудың нәтижесінде жаңадан жабдықтар алынды. Яғни мыс концентратының көлемі ұлғаяды. Өндіріске енгізілетін заманауи технологияның басқару жүйесі компьютерге көшеді. Бір тетікті басу арқылы бар жұмысты атқаруға болады. Есесіне шығарылатын өнімнің өзіндік құны арзандайды. Компанияда мыңнан астам адам жұмыс істейді. Басшыларының айтуынша, өндіріс автоматты жүйеге көшкен жағдайдың өзінде жұмысшылар саны қысқармайды. Себебі жаңа инвестициялық жобалар іске асып жатыр. Екі жыл бұрын Құндызды кен орнын игеруді бастады. Сол кезде Мұғалжар ауданы Егіндігүл ауылы маңында мыстың мол қоры табылған еді. Алдағы бірнеше жылда бұл карьердің тереңдігі 346 метрге дейін жетеді. Жалпы өңірде 2021 жылға дейін 93 ірі компания жаңғыртудан өтеді. Бұл мақсатқа 500 миллиард теңге жұмсалады. На 18-й год мы поставили задачу. 2018 жылы 25 кәсіпорынға қосымша жаңғырту жүргізіледі. Ауқымды жоспарды іске асыру үшін 35 миллиард теңге жұмсалады. Облыс билігі мен ірі компаниялар арасында бірлескен жол картасы жасалды. Яғни қай өндіріске қандай жабдық алынатынын біліп отырамыз. Бұл мамандарды дайындау үшін қажет. Жаңғыртудан өтетін компанияларда мамандардың біліктілігін арттыру, жұмысшыларды қайта оқыту шаралары қатар жүреді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24.